Мереке 1 желтоқсан, Тұңғыш Президент күніне арналған. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты жалпы биылғы тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында тәуелсіздікті дәріптеу. Осы мерекеге арнап өлең жолын шығардым. Осы өлең жолын арнап беруге рұқсат етіңіздер. Тұңғыш Президент күні. Желтоқсанның бірі – Тұңғыш Президент күні. Еліне, жеріне болған сұлтан, Тұңғыш Президент Нұрсұлтан. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елінің керегесі, тату тәтті болып халқымыз әрқашан, кетпесін туған жердің берекесі. Ер таңбасы елінің ең азат әдемі. Мың-мыңдай гүлдің жолы атқан әдемі. Құт береке шаңырақ орнына отыр деп. Қазақстан елдің аты, Қазақстан ерлің аты, Қазақстан ер қанаты, Қазақстан жер жанаты. Тынысы жер жаһанның кеңісіндей, бір жылы бүтін ғасыр жеңісіндей.